Я бәни Адам, ей адам балалары, лақад анзална алейкум либасан, біз сендерге киім кешек түсіріп қойдық, ятты жерлеріңді жауып жүретін. Ва либасу тақуа хайр, тақуалық киімі ол хайырлы. Тақуалық киімі қандай десеңіз, оны Ахзаб сүресінде Алла Тағала айтады. Ва лиядрибна бихумурихинна аля джулубихинна дейді. Бұрын сол аяттар түспей тұрғанға дейін әйел кісілер жаңағы орамалдарын бүйтіп артқа байлап алатын. Яғни арт жағынан түсіп тұрады. Алла Тағала мына жер ашық тұрады. Аны джулуб дейді. Кеудедегі жырық деп атайды. Ана жырықтарыңа қарай түсіріңдер дейді. Сосын ол кимешек жаулық болып түседі. Өзгертті Алла. Арттарында ғана емес, алдарында қоса жауыңдар дейді. Кимешек жаулық деген нәрсе сол өзі. Орамалдарыңда кеуделеріңдегі ашық жерлеріңді жауып тастаңдар. Ла юбдина зинатахунна. Жаңағы әсем жерлеріңді көрсетпеңдер. Әсем жер дегенде өз тәні. Ата солай жаратылған ол. Көрдіңіз ба? Көрсетпе дейді оны. Тозақтан сақта дейді. Аман есен алып кел сол бетінде. Міне, сол нәрсе, өйткені сен қымбатсың дейді маған. Мен сені қимайым дейді неге. Соны түсіну керек әйел адам. Көрдіңіз ба? Саған мұсылманмын дегеннен кейін қимайым дейді сені ондай ашық-шашық жүруіңе дейді. Алланың қимайтын махаббатын түсінбеген көп әйел адамдар, мысалы өзіңіз ойлаңыз. Сол нәрселерді түсіндірілу керек. Вала ядрибна би арджулухинна. Ана әйелдеріңе, жаңағы аяқтарыңа да сондай тық-тық етіп ұрылатын бір нәрселерді киіп алмаңдар. Ли юғлама ма юхфина мин зинатихинна. Жаңағы өздерің бойларыңдағы тәндеріңді, сәндеріңді білдіртіп қоятындай аяқтарыңмен ұра бермеңдер дейді. Алла Тағала күллі қылықтарды біледі. Көрдіңіз ба? Сол қылықтарды тыйып жатыр. Алып таста дейді ана өміріңнен. Алып таста ана модаңнан. Сенің модаңды мен жасаймын дейді. Ертең жәннатта сәкінің үстінде, сәкілердің үстінде өзіңнің жұбайыңмен жаңағы Алла Тағала нәсіп еткен сонымен шұғылданып отыруың үшін. Көрдіңіз ғой? Сондықтан ол киім валибасу тақуа залика хойр. Ол тақуалық киім ол хайырлы ғой дейді. Залика мин аятилла дейді. Қараңыздаршы. Ана тақуалық киімі дейді сен киіп жүрген кимешек жаулық. Етегіңді жабуы. Бұл менің аяттарымнан ғой дейді. Қараңыз қалай сөйлеп жатыр. Қараңыз қалай амалыңды көтеріп тұр. Анау күн менің аятым сияқты болса, сен де менің аятымсың дейді, жердің бетінде жүріп баратқан. Қараңыз қалай көтеріп жіберді әйел затын. Саған сөйлейтіндер болады, сен түсінбейтіндер болады. Сен олардың эмоциямен жауап берме. Сен ең басты біл, өзіңнің істеп жатқан ісіңнің дұрыс екен. Құраннан алсаң болды. Дұрыс нәрсе екеніңді біл. Әркімге эмоцияны шаршап, оларға сөз керек емес дейді ол. Хақтың аяты кетіп баратыр дейді. Осының өзі насихат дейді адамдарға болды. Ана Ахзаб сүресінде де солай айтады да, я юхан наби, ей пайғамбар айт, ли азваджика, әйелдерің айт, банатика, қыздарың айт, балиғатқа толған. Ва нисаил муъминин, муъминдердің әйелдеріне де айт, юднина алейхинна мин джалабибихинна. Анау кимешек жаулықтарын етегіне дейін түсіріп жіберсін дейді керек болса. Көрдіңіз ғой? Жабық. Залика адна айюғрофна фала юзайна. Ең жақсы жол Алланың тәрбиесіндегі әйел заты кетіп баратыр деп білінуің үшін дейді. Қарасаңызшы. Жердің бетінде Алланы көрмей, Алланың тәлім тәрбиесіндегі әйел адам кетіп бара жатыр. Көрінсін дейді осылай. Міне, саған зиян тигіземейді дейді ешкім. Көрдіңіз ба? Ешкім саған көзін сүзе алмайды. Сен ұнамайсың оның көзіне. Ол ақыретті түсінбегеннен кейін. Ол солай болу керек. Сен оның көзіне ұнамау керексің. Сол үшін жауып қойдым дейді мен сені. Көрдің бе? Ал енді басқалар ашық-шашық жүргенде, оны күллісі көзімен де, сөзімен де, қалжағымен де әзілдеп зиян тигізіп жатыр дейді. Олар түсінбейді дейді. Олар оның бәрін жаңағы бір өмірдің сондай бір заңдылығы деп жүр дейді. Сол сияқты Алла Тағаланың тәрбиесі таза. Осылайша тақуалық киімі ең хайырлысы дейді. Міне.